Бәріңізге сәлем, достар! Сендермен Адик және де Айбек. Сәлем, достар! Және де осы видеода біздер Айбек екеуміз Бургер Кингті Бедварсты салып, адамдарға бургер сатып көреміз. Ал мен көп созбай, видеоға кеттік, го! Ал, достар, біздің каткамыз басталды және де Айбек екеуміз оранжевый командада ойнап отырық және де біздер 8 x 2 де ойнап отырық. В общем, бізде төрт противник бар екен. Қазір соларды қиратып тастаймыз, одан кейін барып өзіміз спокойно сала береді болған. Жоқ, оларды Мен қиратып қызылдарға тастасақ, строиться салмай. етіп отырмын уже. Айбай, ай, тез строиться ет! Қызылдар уже келіп жатыр, ё. Тез строиться ет! Мен кровать сындырып тастамаймын. Жоқ, сындырмайды. Қазір палка сатып алайыншы. Ойбай, шұқылап кеттім, бля. Так, қазір кирка сатып алайын, сосын блок сатып алдым. Қазір енді қызылдарды өлтіретін боламыз. О, қызылдарға уже строиться еттің ғой сен. Оппа, мына Бізге қызылды. келіп жатыр ғой ана малдар. Тупой, тупой өлтіреді қазір мені. Ай, жоқ, өлтіріп тастады. Давай, сындыр, сындыр кроватьты. Бар, бар, тез үстіне мін. Красава! Сенде кирка бар ма? Мыналардікі застроенный ма? Е, Айбек сындырып тастады. Красава, лучший! Айбай, ай, мынау тағы да ұрып отыр мені. Опа, Тупой. өлдім мен. Так, қазір броня сатып алайын, сосын аналарды өлтіретін боламын. Оп, оп. Бізге Оп. келеді қазір. Оп, оп. Бізге Оп. келе жатыр уже, бізге келе жатыр, ал. Погнали! Өзім ақ барып кеттім. Чё, мен бара жатырмын аналарға. Бері кел, бері кел! Мен тренироваться еттім. Айбай, ай, шетелге кіріп кеттім. Мен тренироваться еттім мен. Ё-моё, ё-моё, қата отыр, қата отыр! Е, өлтірдім! Уху! Жүр, кеттік базаға. Ана жақта зат, Макдональдс салатын боламыз. Айтпақшы, бізде осы жақта үй бар екен ғой, содан Макдональдс істеп тастайық па? Оны қара, бері кел. Осы жаққа осындай касса қойып қоямыз да, «Свободная касса» деп тұрамыз осы жақта. Е, салам алейкум! Бізде бургер бар, чикен бургер бар, гамбургер бар, крабс бургер бар, чизбургер бар деп айтамыз. Жасылдарды өлтірмей ақ қояйық, олар біздің клиенттеріміз болады. Мен кольчужный броня, нагрудник сатып алдым. Так, тағы Олар да. Элитрамен жүр ғой, ё. Элитрамен жүр ма, не олар? Ё-моё! Так, осы жерді бүйтіп қойып қоямыз. Так, баршы, ана жақ, ана зат, кроватьты застроить етші. Қоршап қоя саламын ба? А, зат, эндер краймен қоршап қой, әйтпесе осындай простой песчаный затпен қойсақ, сразу сындырып тастайды біздің кроватімізді аналар. Аналар добрыйлер болса, қазір жаман болса, қазір жүгіреді де сындырады біздің кроватімізді сразу. Бургер сатып алмайды, дымды сатып алмайды, ақшасыз қаламыз, премиясыз қаламыз, кроватьсыз қаламыз. Так, осы жақта тағы да песчаник алып алайын. Ай, блин, тағы да зат, кирка сатып алу керек маған. Осындай железный кирка сатып алдым мен. Қараңдар, қараңдар, әп әдемі, завидовать етіңдер маған. Міне, осы жақта уже істеп қойдым мен. А, жоқ, мына жерді кішкене сындырып тастайын, орын көп болу үшін бізде. Так, бүйтеміз, сосын мына жаққа последний блокты қойып қоямыз. Болды, біздің Бургер Кингіміз. Ашамыз ба, ашамыз ба? Дайынсың ба? Қазір, тоқта, мен қоршап тастайын да, қоршап тастайын да. Шақыру жазамын, тойға Тойға шақырамыз. шақырамыз. Свадьбаға шақырамыз. Бесконечный. Так, осы жақта жұмыртқа сатып алайын, жұмыртқа. Осындай блоктар бүйтіп застроить етеміз. Опа, широкий қылдым. Так, тағы да бір яйцо сатып алайын. Опа, сатып алдым. Ал енді, так, қазір тағы да кішкене материал жинап алайын, сосын тағы да бір жұмыртқа сатып аламын. Так. Так, міне, жұмыртқа алдым. Ал енді осылай застраивать етеміз, осындай тесіктерді жауып тастаймыз, әйтпесе қазір ана жақта біздің покупательдеріміз келе тұрғанда құлап түссе, жаман болады бізге. Отзыв, жаман отзыв қойып қояды, сосын біздерді жұмыстан қуып жібереді. Ё, ана жақта бір жасыл бар ғой, ойыннан шығып кетті, прикинь. Енді бізде тек қана бір жасыл алып қойған сияқты, бірақ мына жақта екі жасыл деп тұр. Кіріп кетті, кірді ана тағы да жасыл. Шақыра берейін ба? Тоқта, шақырма. Әлі застроить ете алмайсың ба ана кроватьты? Қазір менде де камень края сатып алайын, сосын саған көмектесейін. Ё-моё, не істеп тастадың сен мына жақта? Ана жаққа біздер кіре алмаймыз ғой, ё-моё. Так, осы жерді жауып тастаймыз. Оп, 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 оппана! Мынау вообще Макдон, бля, Бургер Кингке ұқсамай қалды. А, мә, тағы да үстіне зат істейміз ғой, надпись Б деп. Осы жаққа істеп қояйық. Б. Аналар келеді бізге бар ғой. Шақыра бер, шақыра Ар бер. жаққа барып келіңізші. Шақыра бер, дайын уже. Почти дайын. Олар оларға біз кроватымызды сындыру үшін келеді ғой. Чатқа жазып қоямыз да. Сындырмаңдар. Сындырсаңдар, тупойларсыңдар деп. Сосын сындырмайды. Опа, міне. Так. Так. Ойбай-ай, мені біреу ұрып отыр, біреу жасыл ұрып отыр мені, жасыл ұрып отыр. Нормально, ё. Өлтірдім! Өлтірдім! Ё-моё! Закамбить еттім ғой, так. Закамбить еттім ғой, так. Өлтіріп тастадың ма сен? Иә. Артынан келді ол. Артымнан келді, шынды ма? Артынан арқама қоңқ етіп ұрды ғой. Шошып Ұшып кеттім. келді ма? Ұшып. Білмеймін өзім. А, центрден келген сияқты. Менде мощный, мощный заттар бар. Жоқ, анау центрден келген жоқ, ана жақтан келген сияқты где-то. Әлде, а, иә, иә, походу ұшып келген сияқты. Так. Жақсы, чатқа жазып, чатқа жазып қояйын, предупредить это. Олар Өлтірмеңдер қалады ғой. бізді. А? Не зат? Білмейтін. Так. Иә, қазір, қазір. Осы Осы жақта. катканың не? Болды, енді чатқа жазамын. Так, міне, осы жаққа жазып қойдым жасылдарға, бізді өлтірмесін деп. Қазір Айбек осы жаққа зат, бір секретный сандық. Кроват қоршап. Жо, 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 қара. Біз Келатыр аналар, ё-моё. Ё-моё, қайда, қайда аналар? Так, осы жаққа зат, командный сундук сатып алдым да. Сосын сол жаққа зат салып қояйық. Андай киімдер, сосын мечтер, әйтпесе аналар бізді өлтірсе қазір, сол жақта аламыз да. Сосын оларды өлтіріп тастаймыз. Оп, оп. Оп, оп. Отключу, все, отключу. Блин. Не валю. Қазір күте тұр, ей, алма, алма. Неге алдың сен материалдарды? Так. Басқа жаққа барып алып келемін. За сколько про... О, за сколько продаете дейді. 50 рублей деп. Бесплатно деймін ба? Жоқ. Не зат онда? Меч ал, меч берің деймін. Сосын оларға бургер береміз. Ойбай-ай, мен командаға жазып қойыппын ғой. Міне, жазып қойдым. Мечи отдайте. Айбай-ай, неге жауып тастадың, жауып тастадың мені? Қалай шығамын осы жақта енді? Ё-моё! Так, осы жақта бүйтіп выход істеп қояйын. Шықпайсың. Работник боласың. Шықпайсың. Ал, шығам. Міне, шықтым, ал. Не жаздың анерге вообще, ё, не жаздың? Аналарға қылыш берің деп, өздеріңіздің қылыштарыңызды берің деп жазып қойдым. Так, Айбек, бері кел. Бері кел. Мен қасыма келші. Айбек, міне, қара, если что, бізді өлтірсе бар ғой, осы сандыққа зат, бронялар қойып қоямын. Сосын аналар зат, біздің кроватімізді сындыруға бара тұрғанда, осы жақта тіріліп бар ғой, осы сандықтан аламыз мечтерді, сосын киімдерді, сосын өлтіреміз ана жасылдарды. Не, вообще Бургер Кингке ұқсамай қалды ғой. Бургер Кинг нормально ғой, Б деп тұр. Сосын мына жақта осындай ход бар. Вообще, Нормально ұқсайды ғой. Деген әріпті көріп тұрған жоқпын мына жақтан ше. Не мынау? Онда зат, камень крайының орнына бар ғой, зат істеп қояйық. Стекло қойып қояйық қазір. Мына жаққа неге сындырып қойдың, ё-моё? Осы жақтан кіруіміз керекпіз ғой кассаға. Бір зат сату үшін. Әлде шығуымыз керекпіз. Так, осы жақта стекло сатып алайын. Ана камень крайларды сындыршы. Жоқ, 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 қойма аналарды. Ей, жоқ, жоқ, жоқ. Аналарды сындырма. Міне. Так, ал енді стеклоны аламын да. Күте тұр, сындырма. Ей! Неге сындырдың? Так, осы Такая жаққа. локальная дохуя. Стекло. Во, міне, қара, ұқсай ма бұға? Бұға ұқсай ма? Бургер Кинг. Вообще дым да ұқсамайды, шынымды айтайын. Онда өзің істе. Өзің істе. Мягкий знак. Мягкий знак. Қойшы, тұра берсінші. Мягкий знак болып қалды. Міне, ұқсайды ғой, құма. Құма. Міне, чатқа қара, сосын мына рисункқа қара. Одно лицо. Кәдімгі бұл жазбайсың ба андай? Төбесіне тағы бір несіне мақ қояйыншы, қойып. Так. Так, аналарға жаз, жазшы, приходите деп, приходите, покупайте, покупайте. Один бургер, так, один ваш меч. Не бойтесь, не кинем. Так, а кровать сколько стоит? Ема, ема, быковать етіп отыр анау. Дерзит, дерзит, сындырып тастайық па оларды? Сен форт салып отырсың ба, не зат мынау? Жоқ, ана жерге БК деп жазып қояйын деп жатқанмын. А, Маған атып жатыр, ёпты. Аналар ма атып отырған? Ай, Кір, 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 ай! кір, кір. Тупойлар. Ема, қазір айырамын оларды. О, шығып кетті анау біреу, тупой. Барып десе сындырып тастаймыз ғой, не істейміз? Білмеймін. Е, болды, Бургер Кинг готов. О, төбемізде тұр ғой, төбемізде. Ай, тұр екен ғой. Түсінбей отырсың. Қазір сат, бір зат сатып алайын, бір. Блин, ақша жетпей жатыр ана затқа. Стрелаға. Ананы қалай өлтіреміз? Вообще. Ей, Ашып қоя салшы, сындырмашы ол жақты. Мына жақтан шығамыз ба? Ей, жарайды. Так, тезірек зат сатып аламын. Стрела. Өлтір ананы, өлтір. Қайда анау? Ұшып жүр анау. Шыбын. Так, жүр, жабыламыз ба В общем, анаған? сен отвлекать етіп тұра бер, мен барып кіре алатын сындырып келемін. Давай, давай. Барсыңдар. Так, бір паутина сатып алдым. Кеттім, анаған жабыламын. Ё-моё, менде экран қатып отыр. Так, все. Тез, тез бара ғой. Ана зат жұмыр. Ойбай, Айбай-ай! Ёптігідік. Аяқты анау. Өл! Өлтірдік! Жүр кеттік, жүр кеттік, жүгіреміз, жүгіреміз. Ананы тезірек сындырып тастайық. Базасы қайда? Базасы ана жақта. Успеть етейікші. Айбек, сен ана жақтан баршы, ал мен мына жақ центрден барамын. Ана сарылардың базасынан баршы. Так, аналарға строиться етіп отырмын. Блин, құлап түспесем екен. Құлап түссем, фейл болады ғой, ё. Анаған атып отырмын. Опа. Почти строиться, застроиться еттім. Все, жақынмын мен, жақынмын. Анау өзін жауып отыр. Өлтіреміз ғой оны. Жүр кеттік. Жабыламыз. В атаку. Бля. Не? Ойбу, ё-моё, Айбек. Ты че? Позор ғой мынау, позор. Қасына келгенде құлап түскен Опа, ғой. паутина қойып қойдым. Қазір өлтіремін ананы. Ана, мен блок қойып отырмын, анау сындырып отыр, мен блок қойып отырмын, анау сындырып отыр. Бері кел. Бері кел мына. Тоқта, не қылмай. Бері кел мына. Оп, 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 оп. Блин, анау мені өлтіріп Өлтірмей тастады. тұр, мен де барамын. Өлтір, Өлтірмей. жабылды ма анаған уже? А, сен өлтіріп Просто, тастадың. просто аның жаны аз болды да, сосын добить етейін деп едім, бірақ менде Wi-Fi қатып кетті да, өлтіріп тастады аны мені. Так, зат салайын. Ойбай ай, мына житель мені ұра береді, шыным айтып отыр мынау. Так, көп материал жинап алайын. Айтпақшы, сен сандықтағы зат броняларды алдың ба? Жоқ, Ойбу, алған жоқсың ғой, неге алмадың? Ё-моё. ұмытып кеттім. Так, все, мен кеттім. Қырылып отырсың ба сен анаумен уже? Күте тұр. Блин. Өлтіріп тастады. Е, мынаны былай өлтірсем, мына бот біреу екен негізі ше. Смело өлтіріп тастаймыз. Ананың базасына келе жатырмын уже. Ана құлап Е, анада лук бар ма? айтамын да, ё, қасына келіп қалып. Айбек. Анада зат садақ бар ма? Анада садақ бар ма? Садақ жоқ. Мен бағана садақ болмаған. Стой. Стой деп отыр. Чё на? Стой, дейді. Чё на? Стой, стой. Ка через плечо деп жазып қойды маған. Так, атака, атака. Атака. Ой, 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 ой. Так, Жоқ, атака, менде дым атака. жоқ екен. Опа, опа. Тоқта. Опа, опа. Так, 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 так. Железный меч отдаем. Анада неше меч бар, ё-моё. Сен видеоны көресің да, ана толтырып меч лақтырып отыр ғой. О, Айбек, салам алейкум. Жүр кеттік. Бірақ жабылма оны әлі, жабылма. Пощадим, пощадим. Чё ана? Ұрма, ұрма тұр, ұрмай тұр. Ұрмай тұр. Бургеры хочешь деп жазып қойшы. Мен дайындалып тұрамын оны ұруға. Бургеры хочешь деп жазып қойшы. Тез жаз. Коман бір бәле алдына, бір бәле қою керек па? Иә, иә, ана восклицательный знак білесің бе? А, астында зат точка тұрады да, үстінде сызық тұрады. Болды ма? А, иә, иә. Так, зат бір Өлтіріп стейк, тастаймын. стейк сатып алшы, стейк, стейк сатып алшы. Стейк. А? Көп стейктер сатып алшы. Тез, Стейк? тез. Көп тастайық, толтырып. Сосын анаған береміз де, өлтіріп тастаймыз под конец. Так, сосын оның базасына бар ғой, Бургер Кинг істейміз. Опа, опа, анаған Ал, же кеттік деймін. Па? Тоқта, өлтірме, өлтірме әлі, өлтірме. Есі. Тәтті деймін, тәтті ма? Так, оқасы жоқ, братанчик. Өлтір, ана өлтіріп отыр. Блин, если честно, жалко болып кетті, бірақ өзі напроситься етті. Өлтір ананы, өлтіріп тұр, анау қашып кетпесін. Бар, өлтіріп тұр. Так. Ойбай, мына сыртта тұр екен. Ана жазып Паутина қойшы. керек. Анаған «прости» деп жазып қойшы. Паутина. «Без обид» деп жазып қойшы, обидеться етіп қалады біздерге. Паутина қаяқта? Паутина қаяқта? Паутина білмеймін. Зат, андай эндер сундук білесің ба? Соған кірші. Әлі кроватьты сындырмай тұрамын, жақсы ма? Қашып кетті анау, о, қашып. Сындыра берейін ба Қашып кроватьты? кетті. Кровать сындыра берейін ба? Сындыр, сындыр. Так, жақсы. Анау қашып кетті. Қазір Қашып кровать кетті. сындырамын. Бля, мен құлап кеттім. Уху, кровать сындырдым және де Айбек құлап түсті. Так, осы жақта материал алып, Ұстаймын алдық қой. қазір зат, лук сатып аламын. Садақ сатып алдым. Ал енді қазір ананы отстреливать ететін боламын. Қазір ананы бірінші тауып алайын. Анау зат, фиолетовыйның, көктің базасында ма, қайда ол? А, әне тұр екен ғой. Ей, тупой, не мына? Ё-моё, анау ұшып кетті. Жынды ма? Қазір өлтіремін ананы. Ақ кетті. Е, анау біздің зат, анау қашып кетті, тупой. Қазір менде де элитра сатып алайыншы. Сен базаға кете берші. О, ана өзі, ана бар ғой, элитрамен ұшып, жерге соғылып кетіп, өліп қалды. Ал, достар, міне, біздің видеомыз бітті. Және де осы видеода біздер Бургер Кингті салып, бір адамға бургерді саттық. Сендермен болған Адик және де Сіздермен болған Айбек. Сау болыңдар, достар. Айбек, қош, сау болыңыздар, давайте.